Сәлем, достар! Сіздермен бірге Жасыбай Әли, яғни Қазақ Стайл. Достар, мен бүгін кепка алдым. Бүгін емес, алдында алғам, бірақ оны ағаларымнан алғам. Достар, мен сіздерге микрофон аламын деп уәде берген тұғынмын. Сол уәдені енді, оған ақша жиналып жатыр әлі де. Ақша жиналып, жиналып, сосын Алиэкспресске аккаунт аша алмай, содан біраз уақыт неғылып жатырмын. Оған айып етпейсіздер енді. Достар, бүгінгі влог өте қызық болады деп ойлаймын. Енді мен влогты ұзақ түсірмеймін, бірақ былайынша ұзақ түсірсем, бірақ көп кетіп қалады, и то соткамның зарядта да аз болып тұр. Мен камера да алуым керек негізі, сол камераға да ақша жиналу керек бір жағынан. Достар, міне, үй. Ал телевизорымыз арада, мен жатамын, міне, мынада, мына жақта да мен жатамын. Қазір көрсетемін. Ойбай, басылып кетті. Мына жақта да мен жатамын. Мынау менің комнатам негізі. Қалай, жақсы ма? Домашний телефон, модем бар. Мына домашний телефонымыз. Ей, десең, иә. Достар, мен көп видео шықпағанда айып етпейсіздер енді. Көп жүріп қалдым мен, бірақ бір 3-4 айдай жоқ болып кеттім ау деймін ютубта. Біраз уақыт пауза болды енді менде, кешірім сұраймыз оған. Қалай, кепка жарыса ма? Былай деп тұрып фотоға түссең, әдемі болады. Барлықтарыңызға сау болыңыздар, жақсы көңіл күймен оралыңыздар енді үйлеріңізге. Барлықтарыңызға пока. Не айтамын енді? Подписаться етіңіздер каналға, каналға жазылыңыздар айтпақшысы, каналға жазылыңыздар. Сосын комментарий жазуды, лайк басуды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға пока.